Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun sahabaları Allah onlara razı olsun bilimde kaytalaytın bolgan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin özü Cibril aleyhisselammen birge Kur'an'da kaytalaytın bolgan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün Allah'tın elçisi bolganına karamastan bilimde kaytalaytın bolsa, sahabaların jağdayı sonday bolatın bolsa. Al endi bizden biri kep surasa, kabirde koyulatın birinci surak. Niye surak dese, kalay cevap beremiz? Mine bunu biz üneme kaytalauımız gerek, bilimde kaytalau gerek. Uytkeni sahabalardın amaldarı osu edi. Olar bilimde kaytalau jinalıstarın, mäjilistlerin ötkizip turatın. Mindetti türde bilim kaytalauğa muhtaş. Demek dinnin birinci derecesi ol İslam. İslam'nın 5 rükünü, 5 ustunu, 5 tiregi var. Onun birincisi Allah'tan başka kulşılıkka layıkta şınayı kuday yok және Muhammed onun elçisi. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Demek Allah'tan başka hiçbir kudayga kulşılık yetuge bolmaydı. Yani Allah'tan başka kez kelgen kulşılık etiletin zatka biz küpürlük tanıtuğumuz gerek. Кез келген құрылыс әлде бір тіректерге негізделіп тұрады. Міне, исламның тіректерінің ең біріншісі «Ла иләхі илләлла». Аллахтан басқа құлшылыққа лайықты шынайы құдай жоқ. Ал бұл куәліктің өзі екі нәрсеге негізделіп тұрады. Яғни біріншісі Аллахтан басқа құлшылық етілетін кез келген нәрселерді, заттарды теріске шығару. Ал екіншісі тек Аллахқа құлшылық етуге болатындығын, немесе тек Аллахтың ғана құлшылыққа лайықты жалғыз құдай екендігін бекіту. Ал осы тіректің қайсы бірі құласа да түгел куәлікті жарамсыз етеді. Яғни ла иляха илляллах осымен екі рукіннен тұратынын білдік. Екі тіректен. Біріншісі ол нафи, яғни теріске шығару. Екіншісі ол исбат, яғни бекіту. Біріншісінде біз тағутқа көпірлік жасаймыз. Және екіншісінде Аллахқа құлшылық етуді, Аллах қана құлшылыққа лайықты құдай екендігін бекітеміз. Өйткені «Ла иләхі» деген сөз ол Аллахтан басқа құлшылық етілетін барлық құдайларды, барлық заттарды, барлық нәрселерді теріске шығарады. Иллаллах деген сөз ол құлшылықты тек қана Аллахқа арнап жасауға болатындығын бекітеді. Ал исламның екінші тірегі ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам намаз орындау деді. Не үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам иқамис сала деді? Яғни намазды толық орындау деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тек намаз деп айтпай, намазды орындау деп айтқаны, өйткені намазды орындау ол намазға оның түгел рүкіндерін, оның міндетті нәрселерін, яғни уәжибаттарын, және оның мұстахабаттарын, және оның шарттарын орындаған күйде толық орындаумен тұру. Міне осы иқамис сала, намазды орындау деген сөздің мағынасын білдіреді. Исламның үшінші тірегі рукіні ретінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ва итаиз зака деді. Яғни зекет беру деді. Не үшін ол тек зекеттің өзін айтып қоймады? Ита из зака деді. Өйткені зекет беру ол белгілі түрдегі мал мүліктен белгілі мөлшерде, белгілі уақыты келгенде, белгілі топтағы, жеті топтағы адамдарға беру. Міне осы зекет. Көп адамдар сұрайды. Ваших, мен анама, балама, ағама зекет берсем болады ма? Жоқ, болмайды.
Zekat tek belgili toptağı adamlarga berledi. Jäne Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın 4-ci rükünü retinde Ramazan ayında oraza ustaudı, her 5-ci rükünü retinde Allah'tın üyün hajılıq etudi buyurdu. Jäne Allah'tın üyün hajılıq etu her bir musulmanga eğer ol osıgan şaması jetetin bolsa ömüründe bir ret parız bolıp tabıladı. Әрі кімнің сол қажылықты өтеуге шамасы жететін болса, сол оны кешіктірмеу керек. Ал Аллах бұл туралы жақсырақ біледі.